Ассалаумағалейкум қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Барлықтарыңыздың 5 күн эфирде болған жоқпыз, қосылған жоқпыз. Себебі мына Өзбекстан мен Қазақстанның ортасында, Бұхаралы жақта, Анзали жақта, Иран жақта, барлық жерде орысша айтқанда нейтральная зона деген болады. Машиналар сол жерде тұрып қалып жатыр көбінесе. Сол проблемалардың барлығын шештік. Қазақтың транспортный компаниясы Дубайда болмағандықтан, Құдай қаласа өзіміз ең алғашқысын ашамыз. Бұдан кейін бізден алынған әрбір машинаның барлығында GPS, былай айтқанда GPS пен сопровождение болады. Жарайды, айта берейін дальше. Екінші қуантарлық жағдай, қазір қазақтар өте көбейді Дубайда. Өте қуантады, когда біз енді келген кезде әйелім екеуміз видеосын жүргенде қазақтар өте аз болды. Қазір көп адам Дубайдан аз отыр. Бұл әрине Дубайдың Қазақстанға выгодный вариант екенін себебі ғой, бірден бір себебі. Сосын тағы бір жаңалық, Америкада уже қымбаттайды деп жатыр бүкіл машиналар.